Yemen'e. Yeşket bey doğay ne yattan. Ürdüğün özü gömü dayayay. Dolmakta kök kalkan tavdan kollar. Birirsin kimge yarna vay ay. Bana lezzetin kaynıyor sevdim. Bitip vay ay. Seni gören ay. Armsızlar, hürmetli körürmen kavum. Min jaŋa gana joq, qayta söyleyin. Armsızlar, hürmetli körürmen kavum. Бул бир әннең багдарламасы. А жок. Ай ялкы. Армысыздар, хурметле көрермен кавым, бул бир әннең тарихи багдарламасы. Багдарламаны жүргүзөтүн мен Ихлас Ожайлы. Сиздер Гайни әннең бир шумагы мен бир кайрмасын жаңа гана тыңдадыңыздар. Энди өздөрүңүз байкагандай, бул ән казактын классикалык әндеринин ичиндеги шоктугу бийек ауқымы кең шығандатып айтатын сондай тік шырқау биік әндердің бірі. Егер де біз бұл әннің сөзіне назар салатын болсақ, сөзде бір ғайни деген қалқатайға, қызға қолы жетпеген жігіттің ынтызарлығын, сағынышын, махаббатын байқаймыз. Ал енді сол ғайни кім? Әнді шығарған, соған қолы жетпей жүрген жаңегі жігіт кім? Мінекей бүгінгі біздің талдамақ тақырыбымыз да осы әннің төңірегінде болмақ. Енді хаперлеріңізде шығар деп есептеймін, 1950 жылдардың орта шенінде бір жылымық кезеңі басталды. Бұл енді Сталиннің өлгенімен дүниеден өтуімен тікелей байланысты нәрсе. Осы 50 жылдардан кейін қазақ руханиятында бір жылымық кезең орнады. Сол кезде қазақтың ескі әндері, ескі күйлері, ескі сөздері қатқа түсті. Дерегі негізге тартылды. Ғылыми айналымға түсті деген секілді үлкен бір мәдени жобалар жүзеге аса бастады. Осыға жарқын мысал ретінде 50 жылдардың аяқ шеніндегі Мұхтар Әуезовтің бастамасымен шыққан Абайдың ақын шәкірттері, оның ішінде мысалы Көкбай, Әріп секілді Абайдың айналасындағы ақындардың жиналуы да мінекей осы жылымыққа тікелей қатынасты шаруа. Енді кез келген істің бір жақсылығы болса, оның бір әттеген аймен әнтек басқан жағдаяттары да орын алады. Сол бір әттеген айдың бірі осы бұрын осы уақытқа дейін қазақтың қалық әні болып келген әндердің белгілі бір ағымы дейміз ба, белгілі бір шоғыры жеке адамдардың меншігіне қарай өте бастады. Сол бір әндерге осы уақытқа дейін енді қазақтың қалық әндері болып қабылданып келген дүниелер жаңадан авторға телініп, жаңадан бір ентаңба салынып, бір адамдарға негізсіз теліне бастады. Енді көзі қарақты оқырман қауым бұл жайдан хабардар ғой деп ойлаймын.
Ostan bir 4-5 yıldın aldında tıpta odan da köp boluğu mümkün. Mına 8 serge katıstı 2 ton meñbek jarıkka çıktı. Osı 2 ton meñbektin işine biz zerdelep karaytın bolsak gayni yani sol 8 serinin ən retinde telinip jür. Kitap kurastırgan Karatay Biğojin degen adam. Әрине бұл кітапқа да байланысты үстірт кеткен жерлердің бар екендігін тағда зерделейтін, пайымдайтын, қайыра қарайтын, ақылыңа томпақ дүниелердің бар екендігін де айта кеткіміз келеді. Сонымен біз бүгінгі ғайни әннің негізгі тағаңғып сүйеніп отырғанымыз, айтпақ әңгімеміздің де негізгі жүлгесі мына көрсетіп қояйын, мына қызыл кітапқа қатысты. Бұл кітаптың авторы Бисмилла Балабеков. Ән сапары деген кітап өте ертеректе шыққан кітап. 75-ші жылы жарық көрген кітап екен. 1975-ші жылы. Енді бұл кітапта не айтылады дейсіз ғой? Әуелі автор хақында кішкентай ақпар бере кетейін. Бисмилла Балабеков Қазақтың ірі әншілерінің бірі. Егер мына Қазақтың мың әні, мың күйі деген ілгеріде шыққан компакт дискі жобасына қарайтын болсақ, сол кездегі мәдени мұра бағдарламасы бойынша шыққан дүниеге жәдігерлерге қарайтын болсақ, сонда осы Бисмилла Балабековтың шал әні көк жөтел деп айтылады. Бүркітбайдың әні сосын қызыл бидай деген әндер енген. Осы үнтаспаға қарап отырсақ, дауысының қаншалықты тік, қаншалықты таза, қаншалықты сазды үнді болғандығын біз байқаймыз. Әрине, бұл әуендерінің дені Бисмилла Балабековтың баршын тартып қалған кезде, шал тартып, бір жасының қартайып қалғандағы айтқандығы байқалып тұрады. Енді бұл кітапта автор өзінің ең алғаш әмірімен қалай танысқандығын, Жұма Чәнимен қалай ақыл кеңесі алғандығын, Иса Байзақыппен сол кездегі мынау 20-шы ғасырдың басындағы қазақ мәдени өміріндегі алыптар шоғырымен қалай араласқандығын, олардың ең алғашқы мысалы Жұма Чәнинің қойған спектакліндегі қызықтар, өздерінің басынан өткізген қиқаялар, Серке Қожам, Құлып Жайлы, Сәкен Сейфулин, Жамбыл, Сәбит Мұхановқа байланысты біз бұған дейін естімеген небір қызықты деректер осы кітапта қамтылады. Ал енді әміре Бисмилланың әкесі Балабекте керемет әнші болған арнайы түрде әміреге осы Бисмилланы шәкірттет, өнеріңді үйреттеп арнайы қасына санатына қосады осы әміре мен Исаның. Енді әмірені біліп отырсыздар, қазақтың айтулы керемет әншісі 1925 жылы Парижге барып қазақтың абыройын арттырған әміренің дауысының тікелей жазылып қалуына себепкер болған Әлихан Бөкейханов екендігін, Парижге барған сапарында Мұстапа Шоқаймен жолығуы, одан кейін Мұстапаның енді артына сылдырмақ ілінген адам қой. Сондықтан келгеннен кейін бұл Мұстапамен жолығуы бұның өз басына қабағат қиындық боп туып, ақыры әміренің өмірі осы Мұстапамен Париж сапарынан кейін бір сүреңсіз күндер орнап, басынан бұлт айықпай әмірі дүниеден өтеді. Бұл енді үлкен бір әңгіме. Ал енді бұл жаңағы естелікте кітапты айтып өткенімдей тек қана естеліктер емес, Бисмилла Балабеков кітабының артқы шеніне қарай белгілі бір әндердің тарихына қарай тоқталады. Ол енді әнді өзінің әкесі Балабектен естіген, Сапарбек деген тағы да бір мынау ескі әңгімені білетін қариядан естіген, жаңа Жұма Чәнинен естіген әңгімелерін осы кітапта толығымен жазып өтеді. Сондағы ән тарихына байланысты міне ғайни. Енді Бисмилла Балабековтың айтуы бойынша ғайни бұл әннің негізгі
тақырыбы ғайни емес еді. Майра, майра ма еді дейді. Ал бұл майра кім болды әуелі? Соған тоқтала кетейік. Майра, бұл жердегі әннің тақырыбы отырған майра. Майра Уәлиқызы белгілі Кереку өңірінде дүниеге келген әйгілі алаштың әншісі, қазақтың әйгілі әншісі. Майраның енді қыз едім Уәлидің аты майра деп жеке меймандалап келген өзінің жеке бүгіні бар. Ән айтуда жеке мақамы бар, стилі бар, көрнекті қазаған дәстүрлі ән өнеріндегі аса шоқтығы биік тұлғаның бірі. Байғабыл Жылқыбаев деген әншісі, әнші Майраның дауысын, Жамал Омарованың дауысы осы Майра Уәли қызына ұқсайтындығын айтады. Майра, Майраның өзінің шығарған әндері бар 7-8-дің. 7-8 әннің айналасында әйгілі Майра әні, Бақша, Қызыл Көл, Өкшесі, Етігімнің айнала жез деген әндері. Сонда бұл Зата Ебішке Қазақтың 12 әнін, ең күрделі-күрделі деген 12 әнін айтып бергенменде есте қалған дерегі қатқа түскен Зата Ебіш арқылы. Майра гармонмен Сас сырнаймен, сырнаймен қазақша, орысша, татарша пар айта беретін болған, үш тілде де еркін ән айта беретін болған сондай адам. Ал енді мына Майраға енді бір деректерде алып қашты деген оның Майраның Жаражан деген адамда ешқандай ықылас пейілі болмаған дейді. Жаражан деген адамның Майраны алып қашқандығын айтады. Ал Жаражан кім дейтін болсаңыз, мен кішкенен әңгімені кегіне таратып айтып жатырым. Жаражан деген Мұса Шормановтың туған немересі. Енді Мұса Шорманов Кереку өңірінде білесіздер, Қазақтың қаракөк атанған әулет. Мұса Шормановтың өзі Шоқан Уәлихановтың туған нағашысы. Осы Мұса Шормановта туған Сәдуақас Шормановты да біз алаш арыстардың сапынан білеміз. Абайтануда Сәдуақастың үлкен рөлі бар. Айқапқақ сол кезде қазақтың жерге байланысты, тілге байланысты, руханиятына байланысты үлкен-үлкен мақалалар жазғанын білеміз. Ақын болғандығынан да хабарымыз бар, қиссашы болғандығынан да осы Сәдуақас Шормановтың. Сондықтан бұл тектатаның баласы жаңағы Жаражан шынаты жармағын бет деп таталады, алып қашады. Ал енді қиқая сол алып қашқан кезде болса керек осы әннің туы, осы әнге туына себепкер болған Рақыш деген адам екен. Енді Бисмилла Балабековтің айту бойынша бұл ән Жарылғапбердінің әні. Жарылғапбердінің әні деп айтады. Жарылғапберді мен жәңгегі аты аталып отырған Рақыш екеуі дос жаран адам болған. Арасынан қылөтпесте екеуі керемет дос болған, Рақыш та қазақша орысшасы бірдей оқыған ерекше зерделі азамат болған. Рақыш, Рақыштың Майраға деген көңілі болады, бірақ Майраны Жаражан алып қашып кеткеннен кейін, өзіне жараткеннен кейін де ішіндегі Майраға деген ықыласы, пейілі суымайды. Солай бір қамыры қәлде пұшайман болып жүреді, осы кезде Керекуге жарылғап берді келеді. Жарылғап берді келген кезде досы Рақыш осы жағдайдың бәрін баяндай, шіркін, сен менің атымнан бір ән шығарсаң, соны ептеп Майраның құлағына жеткізсең, Майра тыңдаса деген сыңайда өтініш қылады. Және достық рәуіште тілек қылады, қысқасын айтқанда. Осы әннің дүниеге келуі осылай екен, шындығында да досының көңілін жықпай жарылғап берді, ән жазады. Ал негізі Бисмилла Балабековтің өзі осы еңбегінде бұл деректі Джума Чаниннен естігендігін айтады. Сол кездегі ең алғашқы жазылғандағы нұсқасы әннің төл нұсқасы, төл нұсқасындағы сөзі былай еді деп мына деректе келтіреді. Сағынып қат жазамын Майра саған, дүниеде рахат бар ма сенсіз маған,
Куанши көмірдің бірінде жоқ дариға құр жастық пен өтер заман қайырмасы. Майрамай, сәулемай, жүргенім менің бүйтіп сенің әуірің ай дейді. Енді шындығында да бір текстеде де көріп тұрмыз. Бір жарға, бір жігіттің ынтызар болған сөзі айтылады. Ол енді бас ашық шындық. Осы деректі Бисмилла Балабеков осылай деп келтіреді. Енді әннеге ғайни боп өзгеріп кетті? Әрине, Шормантардың әулеті өте ғайбынды, ірі әулет болғандықтан, екіншіден Жаражан мен Майраның арасындағы екеуін үйленіп тұрмыс құрып кеткендіктен, бұл бір екі жастың арасын сетінететіндей, арасында ана мысық жүгіртетіндей бір жағдай етті деп есептесе керек. Енді ныспысы тағылып айтылар жеріне қонар тұғырына қонып қойғандықтан бұны Майра деп айтуға жарылғап бердің жүрегі дауаламай, бұны ғайни деген, былайша айтқанда бір көншік атпен айтады екен. Сондықтан бұл әннің ғайни болып өзгеріп кеткендігі де енді екі жастың бір-біріне қосылуы, шырқын бұзбау деген сыңайдан туып, бұл ән енді Майрама емес, ғайни болып осылай өзгерген екен. Бисмилла Балабеков бұл әнді жарылғап бердің әні дейді, әннің тууына негізі себепкер болған Рақыш деген досы дейді, сол досының тілегінің назының негізінде туған ән екен. Құрметті көрермен қауым, біз енді әңгімеміздің де аяғына жеткен секілдіміз. Мына бұдан кейінгі музыка танушылар, музыка зерттеушілер Бисмилла Балабековтың осындай да еңбегі бар екендігін, ән сапары деген. Ол еңбекте де осы ғайни әніне қатысты деректер де бар екендігін, осыны құлағдар бола жүрсін, біле жүрсін. Бұдан кейінгі ән тарихын жазған кезде осынды да ескеру керек деген мақсатпен біз осы әнді де әннің тарихында айтуды жөн көріп отырмыз. Осымен бағдарламамыз тәмам. Құрметті көрермен қауым, келесі кездескенше тек есендік болсын.